Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгінгі Ақмешіт Тайм бағдарламасының басты қонақтары. Алтын жастар атты қалалық өнер байқауында Ақмешіт колледжі директорының арнайы оқу грантын иеленген Абылайхан атындағы нөмір 140 орта мектептің 9 сынып оқушысы Абдул Самат Әнәпияұлы және анасы Аманкүл ханым, сонымен қатар аталмыш мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Бақытжан Сапарғалиұлы. Қош келдіңіздер дейміз. Дәмді кофеден алып отырыңыздар. Бүгінгі алғашқы сұрағымыз Абдул Самат өзіңізге. Өзің туралы айтып берші, болашаққа қойған мақсаттарың мен армандарың қандай? Өзім туралы айта кетсем, жасым 14-те, 2006 жылы болам. Абылайхан атындағы нөмір 140 қазақ орта мектебінде оқимын. 9 сынып оқушы. Отбасымда алтауымыз, мамам, папам, 2 тәтем, өзім, қарындасым. Арман туралы айта кетсек, әскери қызмет болу. Осы. Арнайы оқу грантын жеңіп алғаннан кейін ұстаздарыңның саған деген көзқарасы, сыныптастарыңның ойы қалай болды? Оны айта кетсем, енді үйге барып, ертең асында мектепке барам ғой. Мектепке кірсем, уже ағай, бәрі, апай, балдар бәрі өзімен танып дегенде көріп, құтты болсын, бауырым, апайларым, балам құтты болсын деп бәрі құшақтап, кеңпей болып, мен бірге шай ішті кейбір апайлар құтты болсын деп. Сол өзім шокпын ана жерде грант тұтқан кезде мектептің бәрі танып, ана грант тұтып алған бала ғой, апайлардың бәрі. Сол ауыздардың бәрі осы, грант тұтып алған бала ғой деп айтылады. Өзім шок болып, білмеймін, айтамайым осы сәтті. Өте керемет болды. Ағайлар, апай, бауырларыма рахмет. Бақытжан мырза, алтын жастар атты өнер байқауындағы қызықты сәттерді, қиыншылықты кезеңдерді, жалпы сол кезең туралы өзіңіздің ойыңызды, есіңізде қалған дүниелерді айтып беріңізші бізге. Бұл сайыс болады дегеннен бастап атайтып тұрғанда алтын жастар мектептің ең алтын, ең мықтыларын жинадық. Ол арнайы 9 сыныптардан алдық. Содан кейін бұл жерде ерекше байқау болды деп айта аламын. Тек мектеп қана емес, сонымен қатар тәлімгерлер бекітілді. Жоғары оқу орындарынан бізге Ермек, Інжу атты іні қарындастарымыз мықты екендерін дәлелдеді. Енді қызық сәттер өте көп болды. Ана жерде оқушылар басында, оқушылардың ішінде дайындық күндерінде бастап күндері қатыспай қояйық. Біздің қолымыздан келмейді-ау деген сөздері болды. Дайындалып, реквизиттерді қолданып, киімдерді пайдалана бастаған кезде іштеріне сенім пайда болды. Соңғы күнінде, осы соңғы дайындық нүктесін қойып, Ақмешітке келіп, соңғы дайындықты қойып, қайтып баратқан күні, оқушылар біз жеңуіміз керек деген іштерінде бір мықты сенім болды. Сол кезде Саматтың айтқан есімде, достарына, жігіттер, қыздар, дұғаларыңыз істеп жатыңдар қазір деп. Сонда күліп айтқан, біз дұға жасай алмасақ не істейміз деп. Сол кезде Самат, онда барлығың үшін мен өзім дұға жасаймын деп. Несібесіне, өзінің ішкі тазалығына бұйырған шығар, бұның да грант жеңіп алып. Қызықты сәттер өте көп болды. Жаңағы бізде ең қызықты сәттер, біз Гауһартас фильмінен үзінді қойдық. Сол бізге ауыр болды. Реквизиттер табу, оны әкелу, біз жаңағы әшейін қоя салғымыз келген жоқ. Дәл сол киноны, дәл сол моментте не болып жатыр? Қарашүй киіміне дейін тауып, соның бас киімін, мұртын, сақалын, қариын, самауырын. Енді сол жерін ұйымдастыру жағы қиын болды, есте қалды. Және ең қатты есте қалған біз соңғы турында өз өнері не істесең, өз қалауында деді. Біз соған бөтен дүние дайындап келдік та, соңғы бір күн қалған кезде ол жарамайды деп шештік та, сонымен қайттан өзгерттік сценарийдің барлығын. Енді сондай қызықты сәттер есте қалды. Ұрыста болды, ойнадық, ұрыстық, ренжістік, бірақ соңында нәтиже ойдағыдай шықты. Аманкүл ханым, осы сайыстағы балаңыздың жеңіп алған гранты туралы алғаш қалай естідіңіз? Және сол сәттегі сіздің әсеріңіз туралы айтып беріңізші. Мен бұл жайында айтатын болсам, мен осы жарыс сайыс басталап деген сәттен мен Шымқалаға жол жүріп кеткен болатынмын. Одан арада 10 күн өтті. Сол 25-ші қаңтар күні бұл жақсы жаңалық маған қыздарым сүйінші сұрап хабарлады. Ол кезде мен шынымды айтсам, бұл да бір Алланың қалауымен болған жағдай. Қуанышымда шек болған жоқ. Қуандым, Аллаға сансыз шүкіршілік айттым.
үлкен бұл несібе шығар деп ойладым. Бақытжан мырза, резюмеңіздегі жоқ нәрсе туралы айтып беріңізші. Резюмеде тек жақсы жағын ғана жазады ғой. Енді ол жерде менің мүмкін мінезім жазылмаған шығар, қырсықтық, бір беткей деген сияқты мінез бар. Мүмкін сол нәрсе жоқ шығар. Көп нәрсе өзің туралы айтуда қиын ғой, сырт көз сыншы, сырт өзі айтады шығар мүмкін. Енді резюмеде жоқ нәрсе не, мен өзім кетенің баласымын, Кіші-жүздің осы Қызылордаға сіңген, әдеппен орныққан рудың, елдің баласымыз. Қазіргі таңда бір әйелім, 2 балам бар. Не айтамын, өзім осы Ақмешіттің түлегімін, онда айтып кетуге болады, мүмкін резюмеде бар жоқ, енді сәтті пайдаланып, осы Ақмешіттің түлегімін, осы жердің дипломын алып шыққанбыз. Қазір мектепте жұмыс жасаймыз, 4 жылдың көлемінде, оның 2 жылы осы тәрбие саласында оқушыларды тәрбиелеу, оң жолға түсіру деген сияқты. Сол. Рахмет. Енді келесі сұрақ. Ел болашағы, бала тәрбиесі саласындағы осы жұмысыңыздағы қиыншылықтар, есте қалған сәттер, қызықты күндер туралы айтып беріңізші. Есте қалған сәттер, өзім осы педагог дипломын алып шыққаннан кейін 20 жасымыз алдық, одан кейін бірден мектепке келген жоқпын. Неге? Себебі өзім жаспын, білмеймін, іште сондай ой болды менде. Мектепке барып қазір кімге не деп білім берем, тәрбие берем деген сияқты. Өйткені өзімнің ізденерім, табарым көп болды. Сөйтіп жүріп 7 жылдан кейін мектепке жұмысқа орналастық. Сол кездегі бірінші сол әсер әлі қалып қойған шығар ішімде. Көп балдарды көріп, осы балдарға қалай тәрбие береді деген ой болды. Іздендік, оқыдық. Ең қиын сәт, қызықты сәт бірінші тәлімгер дегеннен бастадым. Мектеп тәлімгері болады. Мектепте орынбасар 7-4 болса, тәлімгер бірақ тәлімгер болады. Сол тәлімгерден бастадық. Сол кезде бір есімде ұмытпасам 1 мамыр орталық алаңға оқушыларды алып барамыз. Бір шараға, үлкен шара болады. 54 мектептің оқушылары, әр мектептен 10 оқушыдан жиналады. Енді сол жерде менің жауапкершілігімде оқушыны алып бару, ана жерге дайындау, алып қайтып үйіне алып келу. Сөйтіп маршрутқа мініп, барлығын жолдан қалдырып, соңғысын қалдырып үйге барам. Біраз уақыт өткеннен кейін ата-анасы хабарласады, бала келмепті үйге деп. Сол кездегі оймен тер деген кетіп қалған, арқам терлеп кеткен, қорқыныш. Жаңағы мен анау мектепке келген кездегі үрейім, не тәрбие берем деген үрей қалды, не деп жауап берем деген үрей кетті менде. Ана бала жоқ, келген жоқ дейді. Біраз уақыт өтіп кеткен, сөйтіп атып шығып сөйтсек, ол бала енді өздерінің әжесінің үйіне кеткен, үйіне кіріп шыққанда әжесінің үйіне кеткен, мамасы келген жоқ. Ата-анадан да түсінуге болады, келеді, бала жоқ үйде. Бірден сұрайды ғой енді, бала жоқ деп. Ол айтпаған, үйіне келіп, киімін ауыстырып, әжесінің үйіне кеткен ғой. Осындай қызықты сәттер бар. Қазіргі уақытта Құдайға шүкір үйрендік, төселдік. Қай жерде не айтатын, кімге не айтатын білеміз. Осындай қызықты сәттермен есте қалды. Үлкен рахмет, Бақытжан мырза, жауабыңызға. Абдусамат, келесі сұрақты саған қойсақ. Құдай бұйыртып, алда уақытта осы Ақмешіт оқу орнына оқуға түскен сәттен бастап, қандай жұмыстарды, қандай мақсаттарыңды қолға алар едің? Сол туралы кеңінен айтып берсең. Ақмешітке түссем, апайлармен, балдармен, қыздармен жақсы қарым-қатынаста болатын едім. Сосын осы Ақмешіттің сабақтарын жақсы оқып, бітіріп шықсам, атымды осы Ақмешітке шығаратындай қылып, осы арман. Ақмешітте енді жаңадан балдар кесіп қалатса, балдар келсе, Самат танисың ба дейтіндей осындай атымды шығарып, Жүзқұрықтан шыққан бала деп осыны айтқызым келеді. Ақмешітке барсам, түссем. Рахмет, Абдусамат. Осы арманға жетуіңе бізде тілектішіміз. Келесі сұрақ, Амангүл ханым, сізге қойсақ. Балаңыз осындай дәрежеге, осындай жетістікке өзінің өнерімен, өзінің белсенділігінің, білімінің арқасында қол жеткізді. Енді әрі қарайда елге белгілі азамат ретінде танылу үшін, өзінің өнерін, өзінің қабілетін дамытуы үшін болашақта да осындай қоғамдық жұмыстарға, өнер бағытындағы жобаларға қатысуы қажет. Және сіздің тараптан балаңыз осындай жобаларға қатысып жатқан жағдайда қолдау болады ма? Сұрағыңыз өте орынды.
Алла қаласа осы Ақмешіт гуманитарлық колледжіне балам келіп студент болып жатқан жағдайда үлкен қолдау көрсетемін. Алдымен мен осы ұлымды тәрбиелеп жатқан Абылайхан атындағы 140-шы мектеп ұстаздарына алғысымды білдіргім келеді. Құдай қаласа қолдау білдіреміз. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін деп, осыдан бір ғасыр бұрын Мағжан бабамыз жырлап өткен ел үміті осындай Абдусаматтай жастарымыз. Келесі кездескенше күн жақсы болсын ағайын. Қайырлы кеш достар. Бүгінгі Ақмешіт Тайм телешоуының жұлдызды қонақтарымен ойын ойнау болатын. Ендеше елмек, жұлдызды қонақтарымызды қарсы алайық. Қарсы алайық. Қош келдіңіздер біздің ойын алаңға, бұндай жер жоқ ешбір әлем ғаламда. Ақмешіттің бұл ғажайып ордасы, төрлетіңдер бұл ойынның бір басы. Ақмешіттің бұл ғажайып ордасы, төрлетіңдер бұл ойынның бір басы. Ақмешіттің бұл ғажайып ордасы, төрлетіңдер бұл ойынның бір басы. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Бүгінгі Ақмешіт Тайм телешоуының екінші бөлімі ол қонақтарымызбен ойын ойнау болатын. Ендеше келіңіздер, ойынымызды жалғастырайық сіздермен бірге. Құрметті қонақтар, бүгінгі бірінші бөліміміздің ойын тақырыбы кім жылдам деп аталады. Сол себепті теннис добын қолыңыздағы шар арқылы кедергілер арасымен мәреге жеткізуіміз керек. Мінекей, бірінші бөлімімізді керемет өтті. Өз-өзімізге бір қошемет салып қояйық. Абзал, ендеше онда екінші бөлімімізге көшейік. Құрметті қонақтар, біздің екінші бөліміміздің ойынына тақырыбының аты тілі жоқтың тілі табы. Яғни қолдарыңызға берілген дротиктер арқылы сізді шарды жарасыздар. Мәселен, ермек екеуміз ойынды түсіндіре кетейік. Мәселен, мына жерге тұрамыз, сіз қалдырамыз да, өйстіп жарамыз. Оның ішінен мінекей осындай бір қағазға сөз шығады. Мына жерде не жазылып тұрген? Тарих деп тұр. Бұл осыдан сіз, мысалы, бақшаға сізге шықса, тәтемізбен Саматқа көрсетесіз. Жаңағы тарих, былай. Ал оны тәтеміз Самат табу керек. Сөйтіп бір-бірлеріңізге алмай келсек, жасаратын боласыздар. Ендеше ойынымызды бастайық? Иә. Көрдіңіз қалай келіңіз? Жастық, телефон. Телефон. Машина. Номер. Бәрекелді. Тағы бір шекешісі. Так, түсіндім. Ағай. Сіз ұстазсыз. Жақындап қалды, жақындап. Бақташы. Жақындап қалды. Бара жақындап. Жақындап.
Тағы бір айтып Керек. Химия. Дұрыс. Ой, болды. Бәрекелді. Енді қайтеміз. Үш стройчик. Ой, болды. Университет, Ахмешіт. Мектеп, жақын. Садик. Любились. Так, Ахмешіт. Үй, колледж, университет, институт, самат. Грант. Ахмеш гранты. Келесі, екінші стройчик. Келесі. Жақтыртпау. Ренжу, ашулану. Мінез. Ренжу. Жылау. Жақынымыз бар, жақын емес пе, жақын ба? Білеу. Дұрыс, міне. Ой. Үшіншісі. Соңғысы. Ой. Ал енді Самат, ал сен кезең ал. Біздің Ақмешіт колледжіміздің Грант иегері. Алыстан көз емеген. Болашақтың грантын алды ма? Сағат уақыт. Секунд. Дұрыс па? Жүзу. Тағы түсінді тоқтамын. Айналу. Жақын сол жақын емеспіз ба? Жаттығу. Серуендеу. Дос. Серуендеуге жақын ба? Басқаша түсіндіріп қойшы, басқаша. Осы. Қаттан. Таза ауада сергу. Әскер. Солдат. Айналу. Әнеге жақынбыз. Қыдыру. Ойнау. Су бұрқақ. Үшіншісі. Келесі соңғысы. Қандай сұрақ келді екен? Керемет. Сіз айтыңыз. Маймыл. Жоқ. Арыстан. Жоқ. Арыстан. Керемет белгісі бар еді ғой. Сиыр. Жоқ. Жануар ма? Піл. Құрметті қонақтар, алдағы іс-шарада біздің Самат ініміз Ақмешіт колледжінің грант ұтып алған болатын. Бүгінгі жаңағы екінші бөлімнің қорытындылай келе, 3 сұраққа да дұрыс жауап бергізіп, ойынның да бас жүлдесін ұтып алды. Жарайсың. Құрметті қонақтар, ойынға қатысқандарыңызға біздің Ақмешіт Тайм телешоуына келгендеріңізге көп рахмет. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға табыс, береке тілейміз. Рахмет, сау болыңыз.